Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлист, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда балымасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Шығарылым шатыр орталыға, шатыр материалдары зауытының қолдауымен дайындалған. Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлист, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда балымасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Жөндеу жұмысы басталмай жатып бітіп қалды. Құрмыш ауданы тұрғындары Махамбет Өтемісұлы көшесінің асфальталуын былтырдан бері күтіп отыр. Шаһардағы 8 өзеннің арнасы кеңейтіліп жатыр. Ағаштардың оталып жатқанына тұрғындар наразы. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде жаңалықтар, студияда Айман Болатқызы. Құбда тас жолында Opel Vectra көлігі жасөспірімдерді қағып кетті. Оқиға 24-ші наурызда болған. Едіге Батыр даңғылының бойындағы реттелмеген жаяу жүргіншілер жолағынан 9-шы сыныпта оқитын екі бала өтіп бара жатқан. Соққыдан біреуі апат орнында қаза тапты, екіншісі облыстық жедел жәрдем ауруханасының жансақтау бөліміне жеткізілген. Сот медициналық және автотехникалық сараптама тағайындалды. 20 жастағы көлік жүргізушісінің ішімдік ішпегені анықталды. Ол уақытша ұстау қапасына қамалды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Қаңтар айынан бері Ақтөбеде 30 жол көлік апаты болып, 27 бала зардап шеккен. 28-29 наурыз күндері облыста жауын шашынды, түнде жаңбыр жауады. Алдағы 3 тәулікте сынап бағаны күндіз плюс 13 градусқа дейін көтеріледі, ал түнде минус 6 градусқа дейін суық. Солтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 15 метрге дейін жетеді. 28 наурызда түнде кезілерінде жауын шашын жауады, көбінесе жаңбыр. Күндіз жаңбыр жауады, кезілерінде қатты. 29 наурызда түнде кезілерінде жауын шашады. Жауын шашын көбінесе жаңбыр жауады, күндіз кезілерінде жаңбыр жауады, кезілерінде тұман түседі. Желдің бағыты оңтүстік шығыстан, шығыстан солтүстік батысқа ауысады. Күші 9-14, кезілерінде 15-20 метр секунд. Ауа температурасы түнде 0-5 градус жылы, кезілерінде 3 градус суық. 29 наурызда 3 градус суық, 2 градус жылы, кезілерінде 6 градус суық. Күндіз 5-10, кезілерінде 13 градус жылы болады. Бұл қалаға қар былтырғымен салыстырғанда аз түсті, көктем шығысымен тез еріп кетті. Құрмыш ауданының тұрғындары қыс басталғалы көшелердің қарын жинауға арнайы техникалар келмеді деп отыр. Бірақ суға кетіп жатқан үй жоқ, тек Махамбет Өтемісұлы көшесі өте лас көрінеді. Оған себеп былтыр көшенің асфальтын қырып алып тастаған, бірақ орнына жаңа асфальт төселмеген. Құрмыш ауданындағы Махамбет Өтемісұлы атындағы көшеде былтыр жөндеу жұмыстары басталмай жатып бітіп қалды. Қырық жамау асфальтты өткен жылы жұмысшылар сылып алып тастап жатқанда тұрғындар көшеміз ретке келетін болып деп қуанған. Алайда тұрғындар қазір мүйіз сұраймын деп құлағынан айырылған ешкінің кейпін киіп отыр. Сняли у нас полностью асфальт. Асфальтты қара жерге дейін сылып алып тастады. Орнын қазір шалшық су толтырды. Арнай техника шақыртып, көшенің суын екі рет тартқыздық. Тротуарда болып еді. Оны да жоқ қылды. Енді ойлы қырлы жерде аяқ қолымызды жарақаттап жүрміз. Көшенің жарығы да жоқ. Дорогу нам надо, уже год как сделали, камней наложили. Бізге жол керек, бір жыл болды сұрағанымызға. Көктем шықты, айнала балшық, шалшық, аяқ алып жүргізіз, өзім таяқпен жүремін. Бізге түзу жол керек. Әсіресе мектеп оқушылары мен үлкен кісілерге қиын. Зейнеткерлердің айтуынша, бірегі қарт осы көшеде құлап аяқтарын зақымдаған. Көктем шыға жағдай мүлдем ушықты, асфальттың орнына лай су толды, жолдың екі жағы балшық. Өзімізді сол кетті, жайлап шаштық кеше осы, әлі шамалып жатыр. Бұлай жаман емес біз. Мына Махамбет көшесі мынау былтыр осы қырып тұстады, әлі асфальттанған жоқ. Бел асфальттайды шығар енді.
сол Махамбет көшесін айтсақ, бұлтыр үйінің айына осы жерден қасып кетті. И содан бері осылай тұр, қазір су жиналып атыр. Бұлай айтып еді, бір айдан кейін бәрін істейміз. Содан кейін істеген жоқ. Бұлай жалпы айтсақ, біздің қала деген лас қой. Шаң, не осы. Қазір кешке таман машинамен жүріп жатқанда шаң, тұман болып тұр шаңнан. Сыпырмайды, тазамайды. Қаланы мусорны уақытында жинамайды. Иттер, мысықтар бәрін шашып кетеді. Мүмкін Өтемісұлы көшесін жөндеу жергепкен соң басталар. Құрмыш ауданының тұрғындары осыған үміттеніп отыр. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Шаһарда су тасу қаупы бар өзендердің арналарын ашу жұмыстары жалғасып жатыр. Су тасқынның алдын алу шаралары аясында 8 өзен тазартылуда. Соның салдарынан қызыл кітапқа енген ағаштар оталып жатыр. Шаһарда су тасқының алдын алу үшін 8 өзеннің арнасы аршылып, түптері тазартылып, жағалаулары бекітіліп жатыр. Өткен жылдың соңында басталған жұмыстар биыл 90-да аяқталу тиіс. Бүгінге дейін 5 өзендегі жұмыстар аяқталып қалған. Дегенмен өзен бойындағы ағаштардың оталуы тұрғындардың наразылығын тудырып отыр. Су ішіндегі одан қалды жиегіндегі талдар түгел опырылған. Мынау Бұтақ өзенінің қазіргі сыйқы. Өзен дейтін аты ғана қалған. Бұған дейін жайқалған талдарда бұлақтардан жиналған сулар да қалмапты. Талдар оталып, судың саяжай жақ бетіне топырақтан бөгет салынған. Өзен жиегінде орналасқан саяжай тұрғындары жазда бақшамызды суаруға су жетпейт деп алаңдайды. Негізі Бұтақ өзенінің өзінің арнасы 10-15 метрлік жаңағы түбі. Қазіргі проекті бойынша оны 40 метрге дейін қазір созу қарастырылған, 40 метрге дейін. Соны қазір үлкейту жұмыстары жүргізіліп жатыр бүгінгі күнде. Енді қазір мына саяжай ұжымдарының тарапынан жаңа наразылықтары болып жатқанын білеміз. Ол жаңағы бір көпірдің мәселесі көтерілді. Мына жоспарды қайта қарап, ол көпірді біздер тимейтін болдық. Сол күйінде қалдырамыз. Ол мына бау-бақшаның арасында жүріп тұруына ыңғайлы жасау үшін. Керісінше қазір тағы да мердігер мекеме тарапынан қосымша күшейту жұмыстарын жүргізіп, құбырлар салу, оны қайтадан қалпына келтіріп беру жұмыстарын жүргіземіз. Қарғалы өзенінің арнасын кеңейту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Алматылық компания «Спецстрой» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысты қаңтарда бастаған. Компания басшысының орынбасары әзірге 2 метр қашықтықты кеңейтеміз дейді. Мердігер мекемеге талдарды кесіп, арнаны кеңейтуге облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы рұқсат берген. Мамандардың сөзінше, екі жағалаудың ара қашықтығы 30 метр болуы шарт. Өзендердің жағасында оталып жатқан теректер елді мекендерді көгалдандыру, өзен көл жағалауларын бекіту үшін өсіріледі. Биіктігі 20-25, жуандығы 2 метр болатын ақ теректердің әзірге қаншасы оталғаны белгісіз. Кесілгендері бірден қала сыртына тасылып жатыр. Облыстың экс-әкімі Бердібек Сапарбаевтың талдарды кесіп, өзен арналарын кеңейту тапсырмасы қазір өзге жоба бойынша жүргізіліп жатыр. Өңірдің жаңа басшысы Оңдасын Оразалин тал кесуге тыйым салған. Қазір толығымен тоқтатылды. Әрбір кесілетін тал ол міндетті түрде комиссиялы түрде тексеріліп қаралатын болды. Себебі егер тал сол арнаның ортасында орналасқан болса, негізі техниканың жүріп тұруына немесе қазу жұмыстарына керек болған жағдайда ғана, ал қалған жағдайлар кесуге мүлде тыйым салынды. Қазір енді мердігер мекемелер осыған байланысты қазір толығымен тоқтатылды деп айтамыз. Бекболат Нұрашевтың сөзінше, мердігер мекемелер кескен әр талының орнын толтырады. Шаһар аумағында тал отырғызатын болады, келісім бар. Дегенмен бір тал кессең 10 тал ек дейді халық. Жарты ғасырдан астам өзен жағалауын бекітіп, демалушыларға сая болған ақ теректердің орнын толтыру үшін қаншама жыл керек. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионның жағдайын тексерді. Өңір басшысының басты аренадағы ахуалға көңілі толмады. Стадион жаңа футбол маусымына дайын емес. Футбол алаңын жылыту жүйесі дұрыс жұмыс істемей тұр. Ал көрермендер трибунасы мен стадионның ғимаратына күрделі жөндеу қажет. Орталық стадионның мұндай күйге қалай түскен футболдан балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Гүлназ Қартанова да облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысы Мейрамбек Махамбетовке түсіндіріп бере алмады. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша стадионды күрделі жөндеу мәселесі бойынша сарапшылардың қатысуымен жиналыс өтетін болды.
Біркен ұлттар ұйымы Қазақстанда сотталған экстремистерді райынан қайтару үшін 3 миллион доллар бөлді. Жаңа жоба Алматы облысындағы ерлерге арналған түзету мекемесімен Атыраудағы әйелдер колониясында жүзеге асырылмақ. Кейін тәжірибе елдегі барлық бақтыларға қолданылады. Қазақстан ішкі істер министрлігі мен Біркен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасы жоспарға қол қойған. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Лас қоспа 10 метр биіктікке дейін атқылап, 900 шаршы метр жер жанып жатыр, адамдар зардап шекпеген. Ақмола мен Қарағанды облыстарында киіктерді жаппай атуға қатысы бар деген күдікпен бір топ адам ұсталды. Арасында ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты Охотсопром кәсіпорнының инспекторлары да бар. Бұл туралы ішкі істер министрінің кеңесшісі Нұрділда Ораз хабарлады. Сот санкциясымен ұсталғандар қамауға алынған. Күдіктілердің мекенжайларын тінту барысында киіктің мүйіздері мен қылмысқа қатысы бар заттар тәркіленген. Қазір тергеу жалғасып жатыр. 17 наурыз күні Ақмола мен Қарағанды облыстарының аумағындағы қорғалжын қорығынан 100 астам киіктің өлексесі табылған болатын, бәрінің мүйіздерін кесіп алып кеткен. Бұл қылмыс бойынша табиғат қорғау полициясы мен ішкі істер органдарының тәжірибелі мамандарынан және кинологтардан құралған арнайы жедел тергеу тобы құрылған болатын. Израиль мен Газа секторындағы радикалды палестиналық топтардың арасында оқ атуды тоқтату жөнінде келісім күшіне енді. Келісім Мысырдың делдалдығымен жасалды. Кеше Израиль авиациясы Хамас тобына тиесілі ғимараттарға соққы жасады. Бір күнде израильдік әскери әуе күштері палестиналық секторға 4 мәрте шабуылдаған. Әскери операция Газа аумағына қолдан жасалған Кассам зымыраны ұшырылып, Израильдің орталық бөлігіндегі елді мекенге түскеннен кейін басталған. 7 адам жараланған. Израиль әскерилері Газа секторынан атылған оқтар үшін Хамас тобы жауап деп мәлімдеді. Күрттердің Сирия демократиялық күштері Багус қаласы ланкестерден азат етілген жариялады. Бұл Сириядағы ислам мемлекеті тобы бекінген соңғы елді мекен. Ирак пен шекарадағы бұл аудан үшін шайқас 1,5 айға созылды. Ланкестер қаланың бүкіл тұрғынын дерлік кепілге алған. Бұған дейін 10 мыңдаған адам эвакуацияланған болатын. Олардың арасында содырлардың отбасы мүшелері де бар. Олар арнайы лагерлерге жеткізілді. Кейбіреулері Еуропа елдеріне барған жалдамалылар. Олардың тағдыры қалай шешілетіні әзір белгісіз. Иранда су тасқынынан 17 адам қаза тапты. Елдегі 31 провинцияның 25-і суға кеткен. 100-ге жуық адам зардап шеккен. Өткен аптада күшіне мінген нөсер жауынан ірі өзендер арнасынан асып, лай көшкіні ғимараттар мен жолдарды шайып кеткен. Ауыл шаруашылық жерлерде лайдың астында қалды. Әсіресе елдің оңтүстігіндегі Шираз қаласы оқшауланған. 300-ге жуық ауыл түгелдей суға кеткен. Зардап шеккендерге көмектесуге әскер жұмылдырылды. Тікұшақтар судың ортасында қалған елді мекендерге азық-түлік жеткізіп жатыр. Мыңдаған адам үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Адамдарды орналастыратын уақытша қабылдау бекеттері жасақталды. АҚШ президенті Дональд Трамп Солтүстік Кореяға қарсы жаңа санкцияларды тоқтатуға тапсырма берді. Қаржы министрлігі қосымша санкциялық пакетті енгізуі тиіс болатын. Шектеулер уақытша тоқтатылады. Трамптың бұл шешімі Пхеньянды ядролық бағдарламасын тоқтатуға шақыру мақсатын көздейді. Ақпан айында Вьетнамда өткен АҚШ пен Солтүстік Корея саммитінде екі ел жетекшілері Корей түбегін қарусыздандыруға бағытталған ешқандай құжатқа қол қоймаған болатын. Жаркент қаласында Қазпошта бөлімшесіне қарақшылық шабуыл жасағандар ұсталды. Ішкі істер министрлігінің хабарлауынша 24 ақпанда пошта бөлімшесінен 300 миллион теңге ұрланған. Қылмысқа қатыстыларды анықтау жұмыстарына Алматы облысындағы барлық полиция жұмылдырылған. Күдікті ретінде Жаркент қаласының екі тұрғыны ұсталды. Ұрланған ақша күдіктілердің біреуінің үйінде арнайы жабдықталған құпия жерде және шаруашылық үйден табылды. Дерек бойынша тергеп-тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Семейде ірі көлемде ақша жымқырған мектеп бухгалтері сотталды. 41 жастағы есепші әйел 3 жылдан бері өзі қызмет ететін мектептің ақшасын жымқырып келген. 2016 жылдың қаңтар айы мен 2018 жылдың 42 айы аралығында мектеп қажеттілігі үшін бөлінген мемлекет қаржысын өзінің жеке бас пайдасына жаратқан. Бухгалтерлік құжаттарға екінші қол қою құқығын пайдалана отырып 1,788,000 теңгені өз есебіне аударған. Сот есепшіні сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан-таражға салу бабы бойынша кінәлі деп танып, бас бостандығын 3 жыл 6 айға шектеді. Ол енді мемлекеттік қызметте жергілікті өзін өзі басқару органдарында, ұлттық банкте, мемлекеттік ұйымдарда жұмыс істей алмайды. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Баласын бетімен жіберген 16 ата-ана жауапкершілікке тартылды. Облыста жасөспірімдер жедел алдын алу шарасы өтті. Бас дәрігерлер экономикалық серіктестік пен медицина саласының дамуын талқылады. Медициналық көмектің сапасын арттыру мәселесі де сөз болды.
Тамаша мерекені дәмді бағамен тойланыз. Тек қана көктем айында Ералшын мейрамханасында банкеттерге керемет жеңілдіктер. Үйлену тойлары 2,5 мың теңгеден басталады. Көбірек қалайсыз ба? Бар, шай бөлмесі және фуршеттерге арналған қол небәрі 6,600 теңгеге бәрі қосылған. Үйлену тойлары мен мерейтойлар 250 қонаққа дейін, садақа 300 адамға дейін. Науқан көктемде төлеңізде жазда немдеңіз. Бағалар өседі, бірақ сіз үшін емес. Банкет Ералшын мейрамханасы. Видеть ясно, выглядеть классно. Вам поможет оптика «Взгляд». Акция «Стильные оправы» 500 тенге. При заказе очков компьютерная диагностика бесплатно. Линзы всех видов, бифокальные, астигматические, прогрессивные, цветные контактные линзы в наличии. Изготовление очков от 15 минут. Ремонт любой сложности. Без перерыва, без выходных. Рады вас видеть. Оптика «Взгляд». Ольханова, 32, напротив остановки Железнодорожный вокзал. Эврика. Весь год по минимальной цене. В любом отделении Казпочты открыта подписка на 2019 год. На срок от 1 до 12 месяцев. Эврика. Подпишись сегодня и читай каждую неделю. Радио на онлайн тогда. Всегда радиостанция на тогда. Уз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyubaradio.kz сайтында. www.aktyubaradio.kz сайтында. Бесінші наурыз бен 24-ші наурыз аралығында облыста жасөспірім жедел алдын алу шарасы өтті. Үйін алды полиция инспекторлары үй аулалары мен саябақтарда жастар көп шоғырланатын орындарда және көңіл көтеру нүктелерінде рейд жүргізді. Бұл шара нәтижесінде 555 құқық бұзушылық анықталды. Шара нәтижесінде 555 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, ішкі істер бөліміне 259 кәмелетке толмаған, оның ішінде 190 тұрғын жайдан тыс жерде заңды өкілдерінің ерік жүрімсіз сағат 23:00-ден таңғы 6-ға дейін аралықта жеткізілді. 16 ата-ана бала тәрбиесінде өз міндеттерін атқармаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Ішкі істер бөлімінің есебіне 42 кәмелетке толмаған жасөспірім және 28 қолайсыз отбасы енгізілді. Бүгін үкімет пен ұлттық банктің арасындағы өзара іс-қимыл тұңғыш рет келісім ретінде рәсімделді. Келісім халықтың тұрмыс сапасын арттыруды қамтамасыз етеді. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Мамин мәлімдеді. Ал ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевтың сөзінше, банк жүйесі күшейтіле береді. Елде банктік емес несиелік ұйымдарды реттеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл ұйымдар кредит бюросына өз қызметтері туралы ақпарат бермейді. Оған қоса несиелік пайыздар жоғары. Алуға да талпынбаймын, жалпы алмаймын да. Да, конечно, высокие. Несие алып көрмедім, алмаймын да. Несиеге өмір сүрген өте қиын. Бір несие алдың ба, өмір бойы төлеумен жүресің. Они даже много лет назад были очень высокими. Несием жоқ, несиесіз өмір сүргенге не жетсін. Банктердің несиелік пайыздары өте жоғары. Адамдарды қанап отыр ғой. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтың айтуынша, келісімде 10 бағыт көзделген. Министрдің сөзінше, үкімет пен ұлттық банктың тиімді ақша кредит саясаты және инфляция деңгейін бақылау бойынша бірлескен шаралары экономикалық өсуді қамтамасыз етуге бағытталған. Осы бағыт шеңберінде тарифтік саясатты жетілдіру және тұтыну тауарларын өндіруге бағытталған шараларды әзірлеу жоспарланып отыр. Жергілікті емдеу мекемелер арасында бәсекелестік артады. Облыстық әкімдікте бүгін емдеу мекемелерінің бас дәрігерлері бас қосты. Олар экономикалық серіктестік пен медицина саласының дамуын талқылады. Еуропа және Азия елдеріндегі экономикалық серіктестік жобасының шетелдік үйлестірушілері, медицина саласының сарапшылары, кәсіпкерлер мен жергілікті билік өкілдері де қатысты. Экономикалық серіктестік ұйымы бәсекелестікті арттыруға бағытталған емдеу мекемелеріндегі медициналық көмектің сапасын арттыру туралы сөз қозғалды. Ақтөбелік дәрігерлердің сөзінше, өңірде медициналық кластер жақсы дам келеді. Қазір облыстық медициналық орталықтың ақ халаттылары өмірлік маңызы бар. Ағзаларды ауыстыру оталарын сәтті жасап жүр. Дегенмен мамандар әлі де қажет.
Устройте праздник ярко и недорого. Ресторан «Антарес» вновь зажигает огни и принимает заявки на проведение свадеб, юбилеев и других торжеств. «Антарес» – все для вашего удобства. Главный зал на 350 гостей, чайный зал, детская комната и самые доступные цены на банкеты. От 1000 тенге с человека. Сияйте с нами ваш звездный час. Ресторан «Антарес», авиагородок 34, телефон 228-006. Осы жерме, ани Дангыл, ани Анвар, ани Сұруи. Адам, ең жүріске арналған бөлшектер бар жер дедім ғой. Түсіндіріп айтсаңшы, шарлы және сайын блок бар деп, Миял Кизет пе? Дәл айттыңыз, Миял. Миял Кизет, полиуретаннан автокөліктің жүрісті бөлігіне қажет бөлшектер дайындайды. Немене, резинкеден жақсы ма? Сен де қатырасың. Бұл өте берік деген полиуретан ғой. Бір жылға кепілдігі бар. Миял Кизет, Сәңкібай Батыр даңғылы 14 бұрынғы трикотаж фабрикасының ғимараты. О, таптым, таптым. Әне Анвар, әне фабрика. Көктем, мерекелер мен сыйлықтардың уақыты. Зимний сад мейрамханасы Ақтөбе қаласының тұрғындары мен қонақтарын көктем мерекесімен құттықтайды. Сіздерге, сіздің отбасыңызға және жақындарыңызға махаббат, денсаулық, бейбітшілік, амандық тілейді. Мерекелік кештерді жанды музыка, шоу бағдарламалары, әрі байқаулар, сыйлықтар мен өткізуге және де ең дандаулы өзбек, қазақ, Еуропа тағамдарынан дәм татуға шақырады. Корпоративтік банкетке тапсырыс берсеңіз, сізді күтуде. Тәтті үстел тегін. Шуақты көктемді Зенисат мейрамханасында қарсы алыңыз. Кіру есігі Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы.